оқитын, намаз оқитын адам, мен Алладан сұраймын. Бірақ та Алла көрді бұл балалардың аш отырғанын. Мынадай лашықта жаңа көріп жатырмын. Үлкен 12 жастағы қыз сурет салыпты. Суреті қызыл отқа бөленген. Ол баланы білдіргенде Алла көрді. Жұмақтан орын берді 5 балаға. Бірақ та әр үйде 5 бала бар, 10 баладан бар. Ері жұмыс істеу керек. Ерінің ақшасы жетпесе әйел байғұс шықты ғой. Бірақ та бұндай болады деп ойлады ма? Халық мен сіздерге айтатын ана ретінде балаларыңызды тастамаңыздар. Ері жақта ана біздің 16 миллионды көп балаларға көп деді ғой. Ана айтатын депутат кім еді? Сол әйел отставкаға кетсін. Министрліктердің бәрі Әбілқасымова деген әйел бала тумаған, 9 ай 9 күн құрсақ көтермеген әйел не біледі? Алтын жанды анаға не деп тіл тигізеді? Міне арты мынадай қайғы болды. Мынадай лашықта 5 балаға төленетін 10.005 теңге. Бұл не болады? Егерде әрбір көше сыпырушыларға, көп бала аналарға, батыр аналарға елбасы қомақты ақша берсе, мынадай жағдай болмайтын еді ғой. Бұндай жағдайдың қайталанбайтынына кім кепіл? Болады бұндай тағы да. Сондықтан да құрметті жұрағайын, келгендеріңізге рахмет. Ащы шындығымызды айтып отырмыз. Халықтың жағдайы өте ауыр. Мен де отбасымда отырмын. Мен де заңгермін. Бірақ та мен ерімді сыйлап, 4 балама имани, саналы тәрбие берейін. Ұрлықшы болмасын, педофил болмасын. Имани тәрбие берейін деп үйде отыр.